Елімізде қазіргі жаңа қоғамның сипаты іскерлік болса, бұл жолда жетістіктеріміз де аз емес. Ал шешімі күрделі мәселелер де бар. Ол әлеуметтілік мәселе. Бұл салада қоғам өмірінде түбегейлі шешімі табылмай тұрған мәселе ол коррупция, яғни сыбайлас жемқорлық. Елімізде осы мәселеге арнайы қабылданған заңдар да, атқарылып жатқан жұмыстар да баршылық. Бірақ бұл мәселе әлі толық шешімін тапқан жоқ. Қазақстан Республикасының заңнамаларына сәйкес, сыбайлас жемқорлық қылмыстарға негізінен лауазымдық қылмыстар да жатады. Өмір көрсеткендей, қызмет өкілеттілігін теріс пайдалану, билікті не қызмет өкілеттілігін асыра пайдалану, пара алу, пара беру, парақорлыққа делдал болу, қызметтікті жалған жасау, сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иеленіп алу немесе ысырап ету. Осындай қылмыстардың барлығы жемқорлық сыбайластарға пайдалану арқылы жасалынады. Сонымен қатар, сыбайлас жемқорлықпен пәрменді күресу үшін халықтың құқықтық сауатсыздығын жоятын құқықты түсіндіру жұмысының деңгейі мен сапасын арттыру керектігінің маңызы зор. Халық өздерінің құқықтарын өздеріне қарсы қандай да бір құқыққа қайшы іс-әрекет жасалған жағдайда қандай іс-қимыл қолдану керектігінің нақты жолдарын білулері қажет. Конституциялық тәртіпті қорғау сыбайлас жемқорлықпен күрес аясында тиімді, бірыңғайлы жалпы мемлекеттік саясат жүргізу, мемлекет пен азаматтардың өмір сүруінің барлық салаларында сыбайлас жемқорлық пен оның көріністерін, деңгейлерін төмендету қажет. Қоғам өмірінде мемлекет және оның институттарын сенім нығайту бүгінгі күндегі мақсат болып саналады. Осы мақсаттағы жұмыстардың жүйелі жүргізуге тағы бір серпінді ретінде Қазақстан Республикасының қылмысқа және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті күшейту және құқық қорғау қызметтері одан әрі жетілдіру жөніндегі қосымша шаралар туралы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығы қолданысқа енгізілген. Бұл жарлық еліміздегі құқық қорғау орындарының қызметтерін жетілдіру бағытталып отырып, сыбайлас жемқорлықпен қарсы әрекеттер мен олардың пайда болуының алдын алу жүйелі түрде әрі тұрақты шараларды атқаруды қамтамасыз етеді. Сондықтан сыбайлас жемқорлықпен күресу барлық Қазақстан Республикасының азаматтарының азаматтық борышы деп білу керек.